Ей, өзің бурен жасайсың. Өзің начальник буровойсың. Е. Зарплатың миллион. Қойшы ше мынаны. Нені қоямын? Ал балаң болса білдей мекемеде жасайды. Еще менеджер. Зарплатасы кемінде 550 мың. Е, қойшы ше мынаны. Е, нені қоямын? Әйелің болса свадебный салоны бар. Еще Үрімшіге қатынайды. Доходы миллион. Е, қойшы ше мына, шамалы ше, бауырым. Е, нені қоямын? Қызың базар күнге күйеуге шықты. Сен қызды білесің ғой, төркініне таситын. Ал? Қойыңшы ше мынаны. Е, нені қоямын мен? Нені қоямын? Таксовать ету да. On a arrêté de traîner juste en trouvant nos rôles. Келдік. Бөлемсің ғой. Саған 300 болады. Әй, сен де бір майда бермейсің ау. Мә, сәлем айт бәріне. Жарай.